Мұхтар Шаханов Шәмшінің ғұмырлық геометриясы атты кітабынан үзінді. Сыр еліне сапар және Шәмшінің Сыр сұлуы әнінің сөзін жазуға Зейнолла Шүкіровке ұсыныс жасау. Тағдыры мүшкіл болған соң ба, өз басым Қызылорда облысы Арал ауданының тумасы Зейнолла Шүкіровке өзгеше құрметпен және аяушылықпен қарадым. 1962 жылы Шымкентте Оңтүстік Қазақстан өлкесі ақын жазушыларының үлкен жиыны өтті. Төлеген Айбергеновтің ұсынысымен жиынға қатысқандардың бір тобы біздің үйде бас қосқанбыз. Ол кезде анам екеуміз пәтер жалдап тұратынбыз. Шамамыз келгенше дайындалдық. Қызылорданың қос жігіті екі аяғы мүлде істемейтін Зейнолла Шүкіровті үйімізге мойнына салып көтеріп әкелген болатын. Екеуміз қазіргі әдебиетіміздің, поэзиямыздың бағыт-бағдар жайлы ұзақ сырластық. Кейіннен анам Зейнолла туралы: тағдыры күрделі мүгедек адам ғой, әрқашанда оған қол ұшын беруге әзір тұруым керек деп ескертті. Бірде Қызылорда облысы партия комитетінің идеологиялық хатшысы Қаржау Жарқынбаев біздің үйге телефон соғып, Шәмші екеумізді Сыр өңіріне кездесуге шақырды. Шәкең маған: болашақта бүкіл Сыр елі айтып жүрерліктей бір ән жазып ала барайық, деді. Мен қолдау білдірдім. Шәкең бір түннің ішінде әнді даяр етті. Бірнеше рет мандолинге салып та, ыңылдап та әннің әуенін санама сіңірді. Және рибасы деп аталатын болашақ өлеңнің буын санын көрсетіп те берді. Мен де жылдам іске кірісіп, бір шумағын, қайырмасын ретке келтіріп те қойғанмын. Бірақ маған тосын бір ой келді. Менің мынадай өтінішім әрі ұсынысым бар, дедім Шәкеңе. Сыр өлкесіне бара жатырмыз. Сол елдің екі аяғы мүлде жоқ, қолы да жөнді жұмыс істемейтін, күнді түні өліммен арпалысып келе жатқан Зейнолла Шүкіров деген мүгедек ақыны бар. Осы әннің сөзін соған жаздырайықшы. Немене, ән саған ұнамады ма? Деді Шәкең ренішпен. Жоқ, олай демеңіз. Бұл ән тіпті сіздің басқа әндеріңізге қарағанда саздылау. Сөзін жазуда пәлендей қиындық тудырмайды. Зейнолла ағаны бір қуандырайықшы. Әрқашанда оған қол ұшын беруге әзір тұр деп анам да өтініш жасап еді. Әнді даяр күйінде Қызылордаға ала барғанымыз жөн болар еді. Мейлің, деп Шәкең қинала күлді. Қызылордаға бара салысымен Зейнолла ағаның үйіне телефон соқтым. Шәмшіге жасаған ұсынысымды өзіне айтып түсіндірдім. Әннің өлеңін жазуға бар күшіңізді салыңыз деп те қайрадым. Әннің буын санын бір жігіт арқылы үйіне беріп те жібердік. Келесі күні бөлім меңгеруші Дәуірхан Айдаровтың тікелей қолдауымен Қаржау Жарқынбековтің кабинетінде түні бойы Зейнолла Шүкіров әзірлеген әннің мәтінін талқыладық. Қаржау аға: тұрғандай қарап толқынды сырға, бір сұлу аппақ балтыры, сөйлебі ойнап жатқандай суда көзінің ерке жарқылы деген шумақтағы бір сұлу аппақ балтыры деген жолы сәл ыңғайсыздау естіледі екен, деді. Мен ол жерін тұрғандай қарап толқынды сырға, бір сұлу әсем жан сыры деп өзгерттім. Тап қазір есімде жоқ, тағы бір жерін түзедім. Әнге Зейноллаға 16 қыз деп ат қойған екен. Шәкең әнді Сыр сұлуы деп атады. Босат аурухана, бір минут енді жатпаймын, далаға кеткім келеді, тас қабырғаға шақпаймын, дәрі де құрсын, татпаймын, деп тағдырдың мұңлық шағына енген ақынға осылай өзімізше бір қуаныш сыйлап едік. Міне достар, Мұхтар Шаханов пен Шәмші Қалдаяқовтың арқасында Сыр сұлуы атты ән Зейнолла Шүкіровтің сөзіне жазылған екен. Ал енді әнді тыңдайық. Жайраңдап жазда ағатын еді, есімде қайран Сыр сұлу. Таңертең сонда баратын еді, толқынға құмар бір сұлу. Аңсатса Сыр өңірі ән тербер жүрегімді, өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішін, жаралған шаттық үшін қайран сол Сыр сұлуы қайдасың? Тұрғандай қарап толқынды сырға, бір сұлу әсем жан сыры. Сәуле боп ойнап жатқандай суда, көзінің ерке жарқылай. Аңсатса Сыр өңірі ән тербер жүрегімді, өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішің, жаралған шаттық үшін қайран сол Сыр сұлуы қайдасың? Қайта ма сол қыз жайраңдап сырдан, толқынды шашын күн қағып? Қалама қарап жағада тұрған күріштің басы ырғалып. Аңсатса Сыр өңірі ән тербер жүрегімді, өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішің, жаралған шаттық үшін қайран сол Сыр сұлуы қайдасың? Сыр бойы түгел сол қызды мақтап, жігіттер әнін шертеді. Тізілген түсі күріштей әппақ, сырдан да жаны ерек еді. Аңсатса Сыр өңірі ән тербер жүрегімді, өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішің, жаралған шаттық үшін қайран сол Сыр сұлуы қайдасың? Аңсатса Сыр өңірі ән тербер жүрегімді, өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішің, жаралған шаттық үшін қайран сол Сыр сұлуы қайдасың?